Қазақ поэзиясында өзіндік қолтаңба қалдырған арқаның жезкиігі ақыны Кәкімбек Салықовқа арнап елордада ескерткіш қойылды. Кәкімбекті халқы ел үшін жасаған еңбектері үшін және де туған жерге арнаған әрбір өлеңдері арқылы ұмытпайтыны хақ деді ескерткіш басында сөз алған замандастары. Мәскеуде білім алған қазақ баласы оқуын аяқтаған соң елге оралып қызметі туған жері Жезқазғаннан бастады. Кең шеңбері қолған Кәкімбек ағамыз еңбекқорлығы мен талантының арқасында жоғары кеңестің президиумына дейін көтеріліп, үлкен мінберлерде халықтың жоғын жоқтап жоғары жаққа жеткізе білді. Халық қалаулысы атанған Кәкімбек Салықов талай тың туындыларды дүниеге әкелді. Жезкезек поэмасынан бастап, артында том-том кітабы әнге жазылған «Аққу әні», «Бір ауыз сөз», «Оқ жетпес» сияқты тағы да басқа шығармалары оқырман жадында жаңғыра бермек. Кәкімбек ағаң бұл дүниеге сирек келетін адам деп өзім ойлаймын. Неге десең, бұл соншама осы жақсылыққа жаралған адам. Ақ көңілі, ақ жарқын, жүрген жерінде осы көңілді болып ылғи нұрын шашып жүруші еді. Негізінде ең басты бір биік деңгейі бұл кісінің шығармашылығында. Сол оның барлық ісінде де бұның ақындықтың негізі жататын. Өзі табиғатында ақын болып жаратылған адам.